Әрине, сәлем достар, сіздермен бірге тағы да мен шығуа IT Study Академидің негізін қалаушы. Маған жиі келетін сұрақтардың бірі, университетте IT саласын 4 жыл оқу керек пе, немесе курс оқып аласалған тиімді ма деген сұрақтар қойылады. Жалпы негізіне мен өзім де университетте оқимын. Екінші курсты енді тәмамдадым, үшінші курсты оқу бастағалы жатырмыз. Енді егер де мен курс оқып ала салғаныңыз тиімді дейтін болсам, өзіме өзім қарсы шыққан болып қалуым мүмкін, иә? Бұл жерде типа былай ғой, өзің олай болса, не үшін университетте жүрсің? Тоқтата салмайсың ба деген сияқты сұрақ пайда болады. Ну, енді бұл орынды сұрақ. Мен оны тоқтатып кете салсам да болады, бірақ мен университетте дәл қазір грантта оқып жатырмын, и тем более СДУ. Мен ол университетке түсу үшін біраз күш жұмсадым, тем более грантқа, иә. Ал егер де платный бөлімде оқитын болсам, мен кәдімгідей 2 миллионға жуық ақша жылына құйып оқуым керек болар еді. Ал мен дәл қазір тегін оқып жатырмын, яғни қолымда бар алтынды бағаламаған болып табылады. Енді біреулер үшін бұл өте үлкен сумма емес, кішігірім ғана сумма болуы мүмкін. Это что, мазақ па деп ойлауы мүмкін, білмеймін, әркімге әрқалай. Енді мен грантта оқып жатырмын, тем более 2 жыл оқып қойдым. И мен 2 жылым бостан босқа күйіп кетпес үшін мен дальше оқып аяқтауым керек. А если мен раньше білгенде, яғни ертерек осы курс оқып, сосын жұмыс істеп кетуге болатынын білгенде, мен бұлай басымды қатырмас едім. И тем более СУ-дың білімі жақсы, бірақ оқу системасы өте қиын. Әр семестр стипендиядан құлаймыз деген сияқты, немесе ретейк бар, тағы басқа, иә. Но енді біраз қиындықтар бар. Стипендияда оқуға да болады, жақсы оқуға да болады, конечно, енді әркімнің өзіне байланысты. Мен өзімді тым қатты жақсы студентпін деп айтпаймын, тым нашармын деп айтпаймын, орташа болады. Аман есен дипломды алып шықсақ болғаны себебі. Мен егер де болмашы бір университеттерде оқып жүрген болсам, мысалы, әрине мен ешқандай университетте төмендетпеймін, білім жүйесі төмен университеттер баршыны керек. Сондай бір университетте оқып жүрген болатын болса, мен просто так шығып кетер едім. Ал енді ертеңгі күн мен СДУ-ды бітіріп шыққандықтан, СДУ-дың дипломы мені кәдімгідей біраз жерге алып барады. Сол себептен де мен университетте до конца оқимын. Мысалы, біздің СДУ-да оқып, Google-да жұмыс істеп жүрген түлектер өте көп. Google енді IT саласының мамандары үшін ол енді пик қой, кәдімгідей арманның пигі деген сияқты болады ғой. Кәдімгідей тауға шыққан адам сияқты, таудың шыңына шыққан адамдар шығатын сияқты. Не только Қазақстан, америкалықтар, Россия, мықты дамушы елдер бар, қанша бар, соншасын барлығы таласатын, жылына өте аз адам қабылданатын, мықтының мықты барғаны жұмыс істей алатын компания, тем более оның условиясы, яғни қызметкерлеріне жасайтын жағдайды айтсақ, ол вообще адамды қызықтыратын сондай мықты компания, иә. Адам, мен өзімде болсам, кемі 2-3 жыл сол Google-да жұмыс істеп келгім келеді. Сол себептен де мен университеттен шығудан бас тартамын әрине. Енді мынадай сұрақ туындайды. Университетте оқымасаң, сонда ондай мықты компанияға жұмысқа тұра алмайсың ба деген сұрағы. Жоқ, жұмысқа тұруға болады. Жұмысқа тұрып жатқандар өте көп. Мысал үшін, Google-ға ешқандай университетте оқымай, жай ғана өзінің білімін, практикасын арттырып жұмысқа тұрғандар да бар, жоқ емес. Оны ақтарып қарасаңыз тауып аласыз ондай мамандарды. Тек қана мен айтқым келетіні, СУ-дың дипломымен просто өте көптеген жерлерде жұмыс істеу мүмкіндігі қамтылған. Тем более дипломы международный, себебі біз сабақты ағылшын тілінде оқимыз. И сол себептен де диплом халықаралық деңгейде беріледі, кез келген шетелде жұмыс жасауға да мүмкіндік бар. Сосын магистратураға оқығымыз келсе де бізге
ағылшын тілінен IELTS тапсыр деген шарт жоқ деп естіген, ну, нақты білмеймін. Егер Қазақстанда оқитын болсаң, әрине шетелде тапсырдың кезде IELTS керек болады. Енді бұл кезде біз қинамаймыз, себебі онсыз да 4 жыл бойы университетте ағылшын тілін оқытады. И одан бөлек біз түрік тілінде қосымша оқытады. Бұл енді түрік компанияларында жұмыс істегісі келетіндерге қосымша бір не десек болады. Плюс болып табылады. СУ-дың бір шама өтеп деген артықшылықтары бар. Сол себептен де оқуға тұратын университеттерді атап өтетін болсам, Назарбаевский университет бар, КПТУ, СДУ, МУИТА, яғни Международный университет, IT. Яғни IT университет бар, сосын Астана IT университеттері бар. И потом КазГУ, Сәтбаев, АУЭС, тоз жатқыза алам. Қалған университеттерге мен ештеңе демей қойын. Можна ол жерлерден де мұқты мамандар шығып жатыр басқа университеттерінде. Бірақ 4 жыл адам өзіне алдағы болашағына керекті білім алатын болғандықтан осындай достойный бір университетте оқу керек деп ойлаймын. Енді мен бұл жерде айтқым келетіні, көпшілігі дипломмен жұмыс жасамаймын дейді, түбінде диплом керек емес, просто так мен оны не дейді, диплом алғасам болды, оқымаған деген атым болмаса болды деген сияқты оқиды. Бұл бір әйтеуір бір грантқа түсіп оқи салады, иә. Лучше неге тырысып грантқа түсуге тырысып, мықты университетке түсуге түспеске, не болмаса платный болса да бір жақсы университетті бітіріп алмасқа. Бұл жерде маңыздысы ақша емес, маңыздысы 4 жыл уақытыңды босқа жіберіп алмау деген нәрсе, негізгі айтуы керек нәрсе. Көпшілігі уақытын қарамайды, ақшасын үнемдейді. Хотя мына жерде грантта стипендия бар ғой, әйтеуір бірдеме стипендиясын алсам да бірдеме қуармын, хотя бы сол пайда дейді. Ал уақыт ше, уақыт деп аталатын құнды дүниең ше сен білсең, ақшаға айырбас дей саласың сонда деген сияқты да. Лучше мықты университетте оқы, мықты маман болып шық, и алдағы өміріңде сол сенің универде алатын 30-40 мың теңгелік стипендияңнан миллион есе артық алға аласың. Немесе жылына 1,5 миллион құйып оқисың, и 4 жылға бір 6-8 миллион аралықта ақша құртуы мүмкін. Есесіне, вот деймін, IT саласында мен айтар едім, мықты болсаң 3-4 айда ақтап шығасың. 4 жылдық білімнің ақысын 3-4 айда ақтап шығасың. Яғни мықты маман болып шыға алсаң, әрине өзіңе де көп нәрсе байланысты. Енді айтып жатады оны, мен курс оқи салсам, курс өзінің ақысын ақтайды ма деген нәрсе. Курс оқи салуға да болады. Курстан тоже пайда бар. Курстан мен пайда жоқ деп айтпаймын, себебі университетте түсінбей қалған тақырыбымыз болса да біз көп деген студенттер курсқа жүгінеміз. Бұл курстың да пайдасы бар дегенді білдіреді. Яғни кейде университетте бізде былай қарайды, университет өзі ізденіп, студент ізденуші деп қарайды, өзі ізденіп оқу керек. Ол курсқа қатыса ма, басқа қалама қарамайды. Универде нақты өтіледі тақырып. Түсінбей қалсаң, әрине офис ауыр, офистық сағат бар бізде, ол жерде де түсіндіріп береді. Одан әрімен қарай түсінбей қалсаң, енді ол студенттің өзінің кінәсі, өзі ізденіп, өзі практикаға тиюі керек деген нәрсе. Сол себептен курстың да пайдалы тұстары бар. Одан бөлек сіз реально жақсы курсты тауып оқитын болсаңыз, 3 ай мен 6 айдың аралығында оқып, одан әрімен банкте жұмыс істеп кетуіңізге болады, немесе деген IT компанияларда жұмыс істеуге болады. Мен білем, бір таныстарым бар, университетте мүлдем басқа мамандықты бітіріп шыққан, бірақ 2 айлық фронт-энд курсын оқып алған, просто так. Бір ай практика жасаған, например. И потом қазір фронт-энд разработчик болып жұмыс жасап жатыр. Это же кайфта, 4 жыл оқудың қажеті жоқ, 2 айлық курстың арқасында осындай бір нәтижеге жетіп жатыр. Әрине бұл адамның өзінің ішкі қалауына да байланысты. Бешеное желание деп айтады, иә. Бешеное желанием болса, любой нәрсені жасауға болады. Университетте оқып уақытты құртудың да қажеті болмай қалуы мүмкін.
әрине өзіңіздің қалауыңызға, желанияңызға байланысты. Енді мықты курстарды атап өтетін болсаңыз, мен ешқайсына мықты деп гарантия бере алмаймын. Мен тек өзім курсыма ғана гарантия бере аламын. Басқа кісілерді себебімен оқыған жоқпын. Ол кісілердің қандай нәтижесі барын да білмеймін, ақтарған да емеспін. Тек өзімнің веб-программист сабағыма үш ай оқып, гарантия бере аламын. Гарантиямен оқытып та жатырмыз, нәтижеміз де жаман емес. Веб-программисті, мысалы, біздің университет бір жыл оқытады, ал біз оны үш айда үйретеміз. Басқа университеттер екі жыл, даже үш жыл оқытатын университеттер де бар екен. Енді әрине бұл әркімге әрқалай, әркімге тиімділік жағы әртүрлі. Біреу уақыт үнемдегісі келеді, біреу практика жинағысы келеді. Енді басқа әркім әртүрлі. Енді мен сол үш ай уақыттың ішінде нақты керекті білімді беремін. Мысалы, енді университетте дәл осы қысқаша уақыттың ішінде үйретіп шығуына болады, бірақ оның университеттің системасында дене шынықтыру, психология, филология тағы не бар, сондай бір кішкене керексіз деуге келмеуі мүмкін, енді керек қой енді кез келген адам үшін. Бірақ IT-дан тыс осындай бір пәндер бар, и сол ішінде кішкене уақыт ұзарып кетеді. Ал енді біз курста біз сіздерге дене шынықтырудың сабағын өтпейміз, филология айтыста да өтілмейді. Мысал үшін әрине сіз филологияны өзіңіз үшін үйренсеңіз, ол өзіңіз үшін керек, ал IT саласы болғандықтан біз чисто сабақ без воды дейді ғой, чисто теория, практикаға негізілген. Мен 20% теория, 80% практика деген әдісті ұсынамын. Мен теорияға өте біраз көңіл бөлмеймін, прямой практикамен түсіндіремін. Егер де түсінбей жатса, әрине теориямен де қайта өп өтемін ғой, онда тұрған іштемі жоқ. Енді әр адамның таңдауы өзінде, егер де мен осыдан екі жыл алдын осы нәрсені білгенімде, мен может университетке түспей ақ қояр ма едім, кім білсін. Енді бұл нәрсеге мен әзілде ешбір өкінбеймін, себебі мен жаман нәрсе көріп жатқан жоқпын университетте оқығаннан. Университетте енді атмосфера бар, студенттік өмір бар, қызықтар бар, иә, сол себептен де оны да көру керек шығар. Немесе бірденен уақыт үнемдеп, бірденен жұмысқа кірісіп кетуге де болады. Таңдау еркі өзіңізде, сонымен бүгінгі видео пайдалы болса, лайк басып, арнаға жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.